Петропавлда жыл басынан бері 13 заңда өкіл атана құқығынан айырылған, тағы 8-нің ісі қаралуда. Олардың қатарына 33 жастағы келіншекте қосылуы мүмкін. Ювеналдық полицейлер спирттік ішімдікке әуес қала тұрғындарының атана құқығынан айыруға материал жинауда. Әйелдің екі ұлы бар, бірі 13 жастағы жасөспірім болса, екіншісі 7 айлық сәби. Первый очередь избавиться, конечно, от тараканов. И чтобы детей у меня не забрали. Как вы пришли к такому, Ну, после смерти бабушки. Живете здесь какого времени? С 87-го. Мына 33 жастағы екі баланың анасына полицейлер осыған дейін де талай келген. Арақ ішіп, үйі түгілі туған балаларына немқұрайлы қарайтын тұрғынды ата-ана құқығынан айыруға толық негіз бар. Себебі жарты жыл бұрын тәртіп сақшылары оған жағдайын түзетуге мүмкіндік беріпті. Алайда өзгерген дүние шамалы, үй лас тарақан қаптап жүр. Оған қоса әйел кей кездері сәбиін туыстарына тастап, арақ ішіп кетеді. Ол ата-ана міндеттерін орындамағаны және өзге де құқық бұзушылық жасағаны үшін бірнеше Шерет әкімшілік жауапкершілікке де тартылған. Оқыпсыз анаға қатысты бұрын жиналған барлық материалдар кәмелетке толмағандардың істері және олардың құқығын қорғау жөніндегі комиссияда қаралып, оны ата-ана құқығынан айыру үшін сотқа материал жолдау туралы шешім қабылданды. Ювеналдық полиция бөлімшесінің қызметкерлерімен 33 жастағы әйел адамға қатысты қазіргі уақытта ата-ана құқығынан айыру жөніндегі материалдар сотқа жиналып жатыр. Бұл ата-ананың екі баласы бар. Кәмелетке толмаған бірінші баласы 13 жаста болса, кішкентай баласы қазіргі уақытта 7 айлық сәби болып табылады. Сәуір айы кезінде осы біздің ювеналдық полиция бөлімшесінің қызметкерлерімен кезекті тексеріс барысында осы әйелдің тұрғылықтық мекенжайы бойынша балаларын тастап кеткен жағдай, бұл әйел адамға қатысты жиналған бүкіл материалдар бізде кәмелетке толмағанды істері жөніндегі және олардың құқықтарын қорғау жөніндегі комиссияда қарастырылды. Қазіргі уақытта осы әйел адамға қатысты бүкіл материалдар жиналып, сотқа жолдануда ата-ана құқығынан айыру үшін. Барлығы жыл басынан Петропавлда 13 заңды өкіл ата-ана құқығынан айырылды. 8 материал қаралуда. Майгүл Сейілбек, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.